Салмастыр ма, оқушылар 9-шы сынып алгебра кітабының 2-нің 10-шы есебін шығарамыз. 6 адамды біріншіде, бір қатарға екіншіде дөңгелек үстел басына неше тәсілмен отырғызуға болады деп. Вот, бұда да оңай есеп екен. 2-нің 10-ы. Бізде барлығы 6 адам бар, иә? 6 адамның бірінші қатарға отыратын мүмкіндігі 6 ғой. Кім болса да отыруға болады. Мен отыруға болады, ол отыруға болады, сен отыруға болады деген сияқты 6 адам. Отыратын мүмкіндігі 6. И келесі мүмкіндік бізде 6-удың біреу отырып кеткендіктен бізде 5-еу алады. И келесі біреу отырып кеткендіктен тоже 4-еу алады. Келесі тағы біреу отырып кеткендіктен 3-еу алады. Келесі бізде 2, келесі 1. Яғни 1-ден 6-ға дейінгі санның көбейтінісі ол бізде 6-ның факторалы деген сөз, 720 болады бұны көбейтсек. Екіншісі, дөңгелек үстел басына неше тәсілмен отырғызуға болады дейді. Вот, мына жерге дөңгелек үстелді мен сызып көрсетейін, иә? И столды 2-ге бөлейін мен. Біреу басы, мынау бас жағы деп бөлейін, и мынау аяқ жағы деп бөлейік. Төменгі жағы, иә? Сосын 6-да менде 2-ге бөлінгенде 3-3-тен отырады ғой. 3-3-тен отырады. Енді есептейміз. Бізде 6 адамның 6 мүмкіндік бар, и сосын тағы 5 мүмкіндік бар, келесі бізде қайтеді 4 мүмкіндік бар. Вот, осыменен бітеді бізде. И қалған 3 мүмкіндігі аяқ жағына отырады. Сонда бізде 6 менен 5-ті көбейтеміз, 30, 30 менен 4-ті көбейтеміз, 120. Вот, осылай шығарамыз. Оңай есеп болар.